Қаламыздағы кейбір кәсіпкерлік нысандары мүмкіндігі шектеулі жандардың жүріп тұруына қолайсыз. Мүгедектердің мүддесін қорғайтын Арба қоғамдық бірлестігі табиғи монополияларды реттеу және тұтынушылардың құқығын қорғау департаментіне осылай деп шағым түсірген. Арна тілшілері қоғамдағы осал топ үшін жасалып отырған қамқорлық қандай деңгейде екенін көріп қайтты. Лидер Бәйтерек Алтындар. Жаңа аудандарда бой көтерген осы кәсіпкерлік нысандарында кембағал жандардың жүріп тұруына жағдай жасалмаған. Бірінде панду салапқа сай орнатылмаған болса, бірінде атымен жоқ. Гүлмира Батпанқұлова арбаға таңылса да, қоғамдағы осы басыдықпен жалғыз өзі күресіп келеді. Осыдан бірнеше ай бұрын ол арнайы топ құрып, жауапкершіліктен жалтарған кәсіпкерлерді жазалауды өз қолына алыпты. Жыл сайын бізге мынадай арыздар түседі мүгедек қоғамына. Біздің мүшелерімізден неге десең, супермаркет ашылғанда біздің мүшелеріміздің мүмкіндігі қарастырылмайды. Сондықтан соны мониторинг өткізіп, біздер шын ба, шын емес па, өтірік па, қай дұрысын қарайық деп мониторинг өткізгенде, иә, шын болып шықты. Бір ғана панду салу арқылы мәселе шешілмейді, дейді келіншек. Көзі нашар көретіндер үшін арнайы Брайль шрифтімен жазылған тақтайшалар, шақырту тетіктерін орнату тағы бар. Облыстағы мекемелердің 40%-ында бұл талаптар мүлде сақталмай отыр. Ал мүгедектердің мұңына құлақ түрген департамент өкілдері кәсіпкерлерге бірнеше рет ескерту жасағанын айтады. Бұл хаттар Идеал Маркет және Продинтер жауапкершілігі серіктестіктеріне жіберіліп, олар тиісті шара қолданбағандықтан аталмыш жауапкершілігі шектеулі серіктестіктеріне қатысты сотқа арыз шағыммен жүгінген болатынбыз. Сотпен қарастырып отырған жағдай кезінде екі Идеал Маркет жауапкершілігі серіктестіктің екі сауда объектісі тиісті қалпына келтірілген болатын. Қалған объектілері осы ағымдағы жылдың 31 мамырынан 1 қазанына дейін тиісті қалпына келтірілетін болады. Айта кетерлігі, заң мүгедек жандардың мүддесін қорғайды. Сондықтан талаптарды орындамаған кәсіпкерлер бұдан былай сот арқылы мәжбүрленеді. Назерке Тоғжан, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.